Үш ай бұрын Абай ауданына әкім болып тағайындалған Шәкір Сұлтанхан баспасөз алаңында бақ өкілдеріне атқарылған жұмыстардың жайын баяндады. Брифинг барысында тілшілер инфрақұрылым деңгейі жоғары аудандағы бірқатар мәселелердің шешілу жайын сұрады. Абай ауданы аумағында жалпы 27 елді мекенде 55159 үй бар. Бүгінгі таңда инфрақұрылым жүйелері бойынша аудан ауыз су және электр жарығымен 100% қамтылған. 2023 жылдан бері 5 нысанда құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Нәтижесінде 2026 жылы Абай ауданында кәрі жүйесімен қамту көрсеткіші 18%-дан 55.5%-ға дейін өседі деп жоспарлануда. 184 шақырым актив және қырқу жұмыстары жүргізілген ағаш саны 5400 дана. Шығарылған қоқыстардың мөлшері 1760 тонна құрайды. Тазаланған ирригациялық жүйелер көлемі 124 шақырым. Тазаланған жуылған аялдамалар саны 430 дана. Сырланған орындықтар, аялдамалар 68 дана. Тарихи мәдениет ескерткіштер 2 дана. Әлеуметтік көмек бойынша аз қамтылған отбасыларға, мүгедек күтуші, қолайсыз отбасыларға, тыл ардагерлеріне пробация есебінде тұрған азаматтарға, жеке қабылдауға келген азаматтарға, білдірушілерге, демеушілер есебінен 659-дан астам отбасыға азық-түлік түрінде көмек берілді. Қала әкімінің тапсырмасына сәйкес 2024 жылы жарықтандырылған көшелердің үлесін арттыру мақсатында 254 көшеге бюджеттік өтінім беріліп, 1,2 миллиард теңге қаржы қаралған. Сонымен қоса брифинг барысында Абай ауданындағы заңсыз сауда нүктелеріне қолданылып жатқан жұмыстар жайы сұралды. Дәлірек айтқанда, Ынтымақ, Тельман, Қатынкөпірдегі заңсыз автобөлшектердің мәселесі айтылды. Бұл жұмыс жүргізіп болған екен, түсіндіру жұмыстары. Бірақ мен қызметке тағайындалғаннан кейін уже іске асу жұмыстары, мен бірден сол проблеманы білемін. Өзім басында жүрдім, кәсіпкерлермен кездестік. Басында жаңағы бағандағы сауда орталығын ашқан кезде құрылыс саудасы бәрі келіскен бірдей, бірақ уәде, бірақ уәдесінде көрініс тұрмады. Біз енді түсіндіру жұмыстары жаршыдан астам жылдың басынан жүргізіп келген екенбіз. Ақпан айынан бастап менің алдымдағы әріптесімнің жұмысы бойынша. Енді бұл жерде проблема әрине, бірінші қазір өздеріңіз байқасаңыздар, есі ары бері өткенде көрсеңіздер, сол сауда орталығында ағаштар көшкен, ағаштар толып тұр, бірақ құмшақалар көшпей жатыр. Енді кәсіпкерлердің айтуы бір қамшының екі қамшының барлығы алыс дейді. Бірақ енді қала мегаполис өсіп келе жатыр. Бізге ауданның жоспарлары бар. Жаңағы заңсыз, ретсіз сауда сататқан орындарға бірінші айыппұл штрафтарын жүргізіп жатыр. Одан кейін түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Енді біздің елімізде қазір енді әділді Қазақстан аясында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бірінші заң болу керек. Заң бар жерде тәртіп болады. Сол ғой. Заңды тәртіп болу керек. Сол екі ұғымның арасында біз соның жұмысы жатыр. Түсінетіндер түсінді, көрісі жатты, бірақ сапаттан орындарында заңсыз деп екені жердің нысаналы мақсаты басқа. Оны да түсіндіріп жатырмыз. Қазір енді осы жаздан бері азайды, одан кейін мына сезонды бітіп жатыр ғой, кішкене уақыт беріңіздерші, ақыры бітті, осыны тоқтайық деп айтқан едік. Бірақ жұмыс күнделікті жүріп жатыр. Бұл енді олардікі жаңағы айналы шетінде тұрғындар тұрады ғой, бұл түнімен экскаватор жұмыс істейді, арыз шағымдар түсіп жатыр бізге. Біз бұл уақытта күнделікті жұмыс істеп жатырмыз. Біз осы жыл шілде айынан бастап жауапкершілікке тартылып айыппұл салынып жатыр. Яғни айыппұлдың сомасы азғантай ғой енді, 9000 теңге ма сондай шығып жатыр. Бірақ дегенмен түсінетіндер бар, кәсіпкерлер. Көбісі бұл бағыттағы саудамызды тоқтатамыз деп жатыр. Осы соңғы бітіреміз дейді. Қалғандар енді бізге келіп сұрап жатыр. Басқа жерлер бар ма, жақын жерлер? Қандай условия бар екен жоқ сауда орталығында? Сонда жұмыстар жүргізіліп жатыр енді күнделікті. Гүлнұр Еркінқызы, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.